Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Асқар Сүлейменовтің «Бесатар» повесі. Бүгінгі сабақта шығармадағы көркемдегіш құралдар мен айшықтау амалдарының қызметін талдайсыздар. Және көркем шығармадағы кейіпкерлер жүйесін жинақтау мен даралау арқылы автор стилін анықтайсыздар. Тапсырма. Кестеде берілген үзіндіден кейіпкер бейнесін табыңыздар. Тапсырманы орындап болсақ, жауап нұсқасына назар аударайық. Шығармада берілген үзінді. Ауылдан адам әкетіпсіз, оның кім екенін тәптіштеп жатқаным, жөннен кетіп, жосықтан асқан ділмәрсу болар еді. Сіз деп кесіп айтам. Бұл кімнің сөзі? Бұл әкесін іздеп келген Сәруардың сөзі болатын. Осы Сәруардың айтқан сөзіне қарап, біз біріншіден оның әкеге деген құрметін көреміз. Ал екіншіден, орыс офицерлерінің алдына келіп, именбей сөйлеген сөзінен Сәруардың қайсарлығын көреміз. Жалғыз сөзбен екі ғаріп төренің аузынан екінші рет өргенде орыс орақ боп иілгеніне қоса шалқалап туған жаңа айға да ұқсады. Қариялар шалқалап туған айдан қорық деушеді. Бұл ұлық дәрежесіне жеткен Крейгельдің бейнесі. Крейгельдің бойынан астамшылдық пен тұрғылықты халықты менсінбеушілікті байқаймыз. Үшінші мысал. Кезеніп келе жатқан Берденкенің шүріппесін басуға мұрша бермей, тым тұрақай қуғанда өлген жерім осы еді деп еді. Бұл Иноземцевтің бейнесі. Қапияда алдарынан шыққан қазақтардан қатты қорыққан, тіпті сасқалақтап не істерін білмеген Иноземцевтің сол кездегі әрекеті болатын. Төртінші мысалымыз. Аты солдат демесең, өзі бір тындырымды екен, және де есті тазыдай қабақ таныма, Төреханға қуырдақ әкеп бір қарап, қымыз әкеп бір қарап, бұл ұмсына қоймаған соң томпаңдап кетіп қалды да самаурынмен қайтты. Бұл Төреханға қызмет жасап жүрген орыс солдаты Галаношкин болатын. Ол басқа офицерлерде емес, жай қарапайым еді. Келесі мысалымыз, кесе түбіндегі шайды ашық іргеден шашып жіберді де, кесені Галаношкинге тастады. Көрінген күшінгенге жем болғанша, қаныңды тас қараның өзі ішсін, деп Төрехан Галаношкин дастархан үстіне қойған ас мәзірді, оның үстіндегі ыдыстарды көргенде қатты ашуға беріліп айтқан сөзі еді. Төреханның бұлай деуі ол заттардың орыс офицерлерінің қолына қалай түскенін жақсы білетін. Тұтқын офицерді тақымынан суырып алды да, бос қалған оң қолымен оның қара құсын бүріп, мытып-мытып жіберді. Бұл Мұқағалидың бейнесі болатын. Бұл жерде біз Мұқағалидың ашу үстінде түрін көреміз. Ол қарсы алдында отырған Иноземцевке қатты ызалы еді. Егер Төрехан ақсақал болмағанда, ол оны өлтіруге дейінде дайын болатын. Міне оқушылар, біз тапсырма орындай отырып, кейіпкерлердің бейнесін анықтадық. Енді жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Келесі тапсырмамызда осы кейіпкерлерге мінездеу жасап көрейік. Мінездеу дегеніміз не? Оның қандай түрлері бар? Шолу жасап өтейік. Мінездеудің оқушылар екі түрі болады. Оның бірі тура мінездеу, екіншісі жанама мінездеу. Егер біз кейіпкерді батыр, өр тұлғалы деп суреттейтін болсақ, бұл тура мінездеу болып табылады. Яғни, оның қасиетін нақты дәл көрсету. Ал егер біз оның батырлығын, өткірлігін қандай да бір болмасын сөзге теңеп, балап суреттейтін болсақ, мысалы, көкжал бөрідей айбынды, немесе арыстандай айбатты дейтін болсақ, бұл жанама мінездеу болады. Ендеше, сіздерге берілетін келесі тапсырма. Мысалдарда берілген мінездеулерді
тура және жанама мінездеуге жіктеңіздер. Тапсырманы орындап болсақ, жауап нұсқасымен тексеріп көрейік. Бірінші мысал. Үлкенді сыйлап өскен ізетті жігіт, енді жарау төренің нұсқаған жағына құлап, апыл-ғыпыл тіл қатқысы келді. Бұл жердегі үлкенді сыйлап, ізетті жігіт дегендеріміз сәруардың нақты өз мінезін көрсетіп тұр. Бұны біз тура мінездеуге жатқызамыз. Келесі, екінші мысалымыз. Сәруар мысқыл түртемей деп төренің бармақ батардай шыңырейген ұртын бағып еді, Крейгел сыр бермеді. Бұл жердегі бармақ батардай шыңырейген ұрты дегеніміз теңеу сөздер арқылы жанама мінездеуге жатқызамыз. Келесі үшінші мысалда, айу түс қазақ сонсоң аюлығы ұстап кетті ме, астындағы қойтасты аунатып жіберіп, жалпақ жағын үстіне қаратты. Бұл жерде Мұқағалидың бейнесін айу төс, айулығы ұстап кетті ме деп, теңеу сөздермен жанама мінездеу беріп отыр. Міне оқушылар, сабағымыздың келесі тапсырмасына көшейік. Бұл тапсырмада сіздер Крейгелдің сөзіне талдау жасап, автор стилін анықтайсыздар. Іске сәт! Жақсы оқушылар, егер тапсырманы орындап болсаңыздар, дұрыс жауап нұсқасымен салыстырайық. Дұрыс жауабы. Бірінші бағанда Крейгелдің қолданған сөздері беріліп тұр. Мысалы, бір асым етке құмартып, лақ атқаннан гөрі лақты паналап, құлжаны көздеген жақсы. Бұл оқиға Төрехан Ақсақал Иноземцевті қайда жасырған айтпаған тұстағы Крейгелдің ішкі ойы. Осы жерде Крейгел Төрехан Ақсақалды өлтіргенше, оны Иноземцевке айырбастап, үлкен олжаға кенелетіні туралы ойланып отыр. Екінші мысалда, екі қап сүбеден тай саба қымыз арттық. Бұл тұтқынға алған Төреханның жай адам емес екенінен риза болып айтып отыр. Адамды тұтқынға алғанда сан емес сапаға қажет екенін Крейгел айтып отыр. Төрехан Ақсақалды сол тай саба сары қымызға балап отыр. Ол аз дегендей, құла қайың тегене боп мұнау келді деп, әкесін деп келген сәруарды да өз қарамағына түсіргеніне риза болуда. Үшінші мысалда, әке шешесін арқалап, жүріп бағуға бар мол қазақ, өлгеніне қарамай, алақандай рабаттың аяғын аспаннан келтіруі мүмкін деген сөзді қолданады. Бұл сөзді Крейгел, егер Төреханды өлтірсе, бүкіл қазақтың көтерілетінін айтып балап тұр. Яғни қазақ арасында өскен Крейгел, қазақтардың мінезі туралы бәрін өте жақсы білгендіктен осылай айтып отыр. Келесі мысал, сөз сөздің шабын түртпек, ашу алды сөз болса, ашу арты жендеттік деп, Крейгел жасаған істерін батыл айтқан кездегі Крейгелдің сәруарға берген жауабы. Осы жерде автор стилі қандай? Шығармадан Крейгелдің бейнесі, оның ішкі әлемі, өмірге көз қарасы, арқылы әр ісіне сақ, әр сөзін бағамдап айтатын жазушының кейіпкерді сөйлету стиліне тән өзіндік ерекшелігін аңғарамыз. Міне оқушылар, біз автор бейнесін, олардың тілдік қолданысына да жан-жақты талдау жасадық. Көркем шығармада әр жазушы өзіндік тілдік қолданысымен ерекшеленеді. Бұл шығармада да Асқар Сүлейменов,
теңеу, эпитет, метафоралардан басқа, кейіптеу, сарказм, шендестіру сияқты көркемдегіш тәсілдерді де жиі қолданған. Олай болса, алдымен біз көркемдегіш тәсілдердің бірі сарказм, кейіптеу және шендестіру туралы әдеби теориялық ұғымдарды бір қайталап еске түсіріп алайық. Сарказм – күлкі етудің бір түрі, зілді кекесінмен әжуалау, құрылымы жағынан иронияның ұлғайған түрі. Иронияда зілсіз, көбіне іштарта әжуалау басым болса, сарказмда ол шарықтау шегіне жетіп, батыл, ашық әшкерелеуге көшеді. Шендестіру – мүлде қарама-қарсы ұғымдарды, жағдайларды, образдарды салыстыра, не қарама-қарсы қоя отырып, ой мен сезімді әсерлі жеткізуге ұмтылатын стильдік, эстетикалық бейнелеу құралы. Кейіптеу – әртүрлі жануарларды, табиғат құбылыстарын, немесе жансыз нәрселерді адам кейпіне келтіріп суреттейтін көркемдік тәсіл. Ендеше сіздерге тапсырма. Шығармада автор қолданған көркемдегіш тәсілдерді кестеге жинақтаңыздар. Тапсырманы орындап болсақ, дұрыс жауап нұсқасымен тексерейік. Дұрыс жауап нұсқасы. Бірінші мысал. Голонушкин күректей қолын шай құтыға созды. Осы жердегі күректей дегеніміз теңеу болып табылады. Екінші мысалдағы алтын иық ұлықтың түнемел түрмесін де ұмытқан жоқ. Бұл жердегі алтын иық дегеніміз эпитет болады. Обалай қара басып тағзым етуді ұмытып кеткен екен ғой, бірақ айыпқа бұйырма, батыр деп, бұл жерде иноземцевті кекесін түрде кекетіп, батыр деп теңеп отырған Мұқағалидың сөзі берілген. Бұл сарказм. Келесі мысалда, келтек болғанмен бесатарың бар төбетсің ау, деген жерде төбетсің ау деп Төрехан Голонушкинді атаған болатын. Бұл метафораға жатады. Келесі мысалда, сен емес әлбәтті, Нұрғазыны екі солдатқа сүйреп апарып, жер тандырға жыққан мен, сен емес мына мен деп, бұл жерде Мұқағали мен иноземцевтің арасындағы диалог берілген. Яғни иноземцевтің бар жасаған жаман істерінің бәрін сен емес мен деп, қарама қарсы суреттеп шендестіруді қолдануда. Келесі мысалда, қазығұрт теңселіп кетті, іле шырқырап, қазығұрт шыңғырды. Осы жердегі қазығұрттың теңселуін, іленің шыңғыруын, қазығұрттың шыңғыруын кейіптеу дейміз. Яғни жансыз табиғатты жанды нәрсеге тең қатар қойып суреттеу берілген. Сабағымызды қорытындылайық. Бүгін сабақта шығармадағы көркемдегіш құралдар мен айшықтау амалдарының қызметін талдадыңыздар. Және көркем шығармадағы кейіпкерлер жүйесін жинақтау мен даралау арқылы автор стилін анықтадыңыздар. Бір тәулік ішінде арпалысқан характерлерді өмір шындығымен суреттеген бесатар повесі жазушының тек өзінің еңбегінде ғана емес, қазақ прозасындағы шоқтығы биік жауһары деп айталамыз. Осымен оқушылар, бүгінгі сабағымыз аяқталды, келесі кездескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – қиық пирамида.
Бүгінгі сабақта қиық пирамиданың анықтамасын білесіз, оны жазықтықта кескінде аласыз. Көп жақтардың элементтерін табуға арналған есептер шығаруды үйренесіз. Алдымен анықтамаға тоқталайық. N бұрышты пирамиданы табанына параллель жазықтықпен қиып өтсек, нәтижесінде берілген пирамидадан төменгі және жоғарғы жақтары ұқсас N бұрыштар, бүйір жақтары трапециялар болатын көп жақ алынады. Алынған көп жақты қиық пирамида деп атайды. Суретке назар аударайық. Суретте A, B, S, D, E, A1, B1, S1, D1, E1 бес бұрышты қиық пирамидасы берілген. A, B, S, D, E және A1, B1, S1, D1, E1 бес бұрыштары қиық пирамиданың табандары. A, A1, B, B1, S, S1, D, D1 және E, E1 бүйір қырлары деп аталады. Ал A, B, B1, A1, B, S, S1, B1, сол сияқты D, D1, E1, E трапециялары қиық пирамиданың бүйір жақтары болады. Табан жазықтықтарының арақашықтығы қиық пирамиданың биіктігі деп аталады. Биіктік бір табанының кез келген нүктесінен екінші табан жазықтығына түсірілген перпендикуляр. Суретте O1O немесе OO1 ол биіктік. Қиық пирамидалар табанында жатқан көп бұрыштарға байланысты 3 бұрышты, 4 бұрышты, 5 бұрышты және тағы басқа болып бөлінеді. Бірінші суретте 3 бұрышты қиық пирамида бейнеленген. Енді осы қиық пирамиданың төбелерінің, қырларының және жақтарының сандарына тоқталып кетейік. Пирамиданың жоғарғы табанында 3 төбесі және төменгі табанында 3 төбесі бар. Сонда барлығы 6 төбесі бар. 9 қыры бар, яғни жоғарғы табанындағы 3 қабырғасы, төменгі табанындағы 3 қабырғасы және 3 бүйір қыры. Сонда 9 қыры болады. Және 2 табаны бар, 3 бүйір жағы бар. Сонда барлығы 5 жағы бар. Келесі суретте 4 бұрышты қиық пирамида бейнеленген. Енді 4 бұрышты қиық пирамиданың төменгі және жоғарғы табандарында 4 төбеден бар. Сол кезде барлығы 8 төбесі бар. Және жоғарғы табанында 4 қыры бар, төменгі табанында 4 қыры бар, және 4 бүйір қыры бар. Сонда барлығы 12 қыры бар. Және 2 табаны, 4 бүйір жағы бар. Сонда барлығы 6 жағы бар. Келесі 5 бұрышты қиық пирамида. 5 бұрышты қиық пирамиданың 10 төбесі, 15 қыры және 7 жағы бар. Қиық пирамида дұрыс пирамиданың бөлігі болса, оны дұрыс қиық пирамида деп атайды. Суретте 3 бұрышты дұрыс қиық пирамида бейнеленген. Мына суретте 4 бұрышты дұрыс қиық пирамида бейнеленген. Бүйір жағының биіктігі дұрыс қиық пирамиданың апофемасы деп аталады. 3 бұрышты дұрыс қиық пирамиданың апофемасы және 4 бұрышты дұрыс қиық пирамиданың апофемасы. Мына суреттерге назар аударатын болсаңыздар, біздің күнделікті өмірімізде және архитектурада қиық пирамидалардың кездесетінін байқауға болады. Мынадай тапсырма қарастырайық. Қырларының саны А жағдайында 12, А жағдайында 16 және Б жағдайында 15 болатын қиық пирамида табыла ма? Табылса, ол неше бұрышты қиық пирамида?
Алдымен суретке назар аударайық. Қиық пирамиданың бір табан қабырғасының саны қанша болса, бүйір қырының саны сонша болады. Қиық пирамиданың екі табаны болғандықтан, пирамиданың қырының санын 3n деп белгілеуге болады. Мысалғы суретте жоғарғы табанының 3 қабырғасы бар, төменгі табанының 3 қабырғасы бар, және 3 бүйір қыры бар. Яғни, табанындағы, бір табанындағы көп бұрыштың төбелерінің санынан 3 есе көп болып тұр, бар қырларының саны. Мұндағы n дегеніміз табанындағы көп бұрыштың төбелерінің саны. Сонда, қиық пирамиданың қырларының саны 3-ке бөлінетін сан болуы керек. А жағдайында 12-ні 3-ке бөлетін болсақ, 4 шығады. Яғни берілген қиық пирамида 4 бұрышты қиық пирамида. 4 бұрышты қиық пирамиданың 12 қыры бар. А жағдайында ондай қиық пирамида табылмайды. Өйткені 16 3-ке бөлінбейді. Ал Б жағдайын қарастыратын болсақ, егер 15-ті 3-ке бөлсек, 5 шығады. Демек, берілген қиық пирамида 5 бұрышты қиық пирамида. Мынадай тапсырма қарастырайық. А жағдайында 8 төбесі, А жағдайында 8 жағы бар қиық пирамиданың түрін анықтаңыз. Суретке назар аударатын болсақ, қиық пирамиданың төбелері екі табандағы көп бұрыштың төбелерінен тұрады. Сондықтан қиық пирамиданың төбелерінің санын 2n деп белгілеуге болады. Мұндағы n қиық пирамиданың бір табандағы көп бұрыштың төбелерінің саны. Сонда 8-ді 2-ге бөлетін болсақ 4. Қиық пирамиданың бір табанда көп бұрыш төбелерінің саны 4-ке тең. Берілген пирамида 4 бұрышты қиық пирамида. Енді жағдайында пирамиданың екі табаны және бүйір жақтары болады. Сонда барлығы 8 жақ болатын болса, одан 2-ні азайтамыз. 6 қалады. Берілген пирамида 6 бұрышты пирамида. Мынадай тапсырмаға назар аударыңыз. Дұрыс 4 бұрышты қиық пирамиданың биіктігі 6-ға тең. Табанының қабырғалары 4 және 8. Қиық пирамиданың бүйір қабырғасын табыңыз. Суретте А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 дұрыс 4 бұрышты қиық пирамидасы берілген. Табанының қабырғалары 4 және 8. Демек, жоғарғы табанындағы шаршының қабырғалары 4, төменгі табанындағы шаршының қабырғалары 8. Қиық пирамиданың бүйір қабырғасын табу керек. Биіктігі О, О1, 6-ға тең. А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 шаршы болғандықтан, А-сының квадраты А-ды мен С-дының квадратының қосынысына тең. Сол кезде А-сының ұзындығы 8 түбірасты 2. Сол сияқты А1-С1-дің квадраты А1-Д1 мен С1-Д1-дің квадраттарының қосынысына тең. Сол кезде А1-С1-дің ұзындығы 4 түбірасты 2. Енді А-А1-О1-О тік бұрышты трапециясын қарастырайық. А1К1 биіктігін жүргізейік, ол 6-ға тең. АО ол А-сының жартысы, сондықтан ол 4-ті бірасты 2. Ал А1О1 ол А1С1-дің жартысы, сондықтан ол 2-ті бірасты 2-ке тең. Енді АК-ның ұзындығы А10-ның ұзындығынан А1О1-дің ұзындығын азайтқанға тең. Сонда 4 түбірасты 2-ден 2 түбірасты 2-ні азайтатын болсақ, 2 түбірасты 2. Яғни АК-ның ұзындығы 2 түбірасты 2. Енді
А, А бір, К, үш бұрышын қарастырайық. Ол тік бұрышты үш бұрыш. А, А бір, ол гипотенуза. Сонда А, А бірдің квадраты, А, К мен А бір К-ның квадраттарының қосынысына тең. Сонда 2 түбірәсті 2 мен 6-ның квадраттарының қосынысына тең. Ол 44-ке тең. Демек, А, А бірдің ұзындығы түбірәсінде 44. Немесе 2 түбірәсті 11. Жауабы, қиық пирамиданың бүйір қабырғасы 2 түбірәсті 11-ге тең. Мынадай тапсырма қарастырайық. Дұрыс 3 бұрышты қиық пирамиданың бүйір қыры 13-ке тең. Табанының қабырғалары 6 және 16. Қиық пирамиданың апофемасын табыңыз. Біздерде суретте дұрыс 3 бұрышты қиық пирамида көрсетілген. Жоғарғы жазықтығында қабырғалары 6-ға тең, ал төменгі табанының қабырғалары 16-ға тең. Және бүйір қыры 13-ке тең, бізге МН апофемасын табу керек. С, С1, Б1, Б трапециясын қарастыратын болсақ, БЦ қабырғасы 16-ға тең, Б1, С1 қабырғасы 6-ға тең. С1-ді биіктігін жүргізейік. Сол кезде С1-ның ұзындығы БС мен Б1, С1-дің ұзындықтарының айырмасының жартысына тең болады. Сонда 16 мен 6-ның айырмасының жартысы 5-ке тең. Яғни С, Д-ның ұзындығы 5-ке тең. Енді С, С1, Д үш бұрышын қарастыратын болсақ, ол тік бұрышты үш бұрыш. С1, Д оның бір катеті. Сонда С1, Д-ның квадраты С, С1 мен С, Д-ның квадраттарының айырмасына тең. Сонда С1, Д-ның квадраты 13 пен 5-тің квадраттарының айырмасына тең, яғни 144. Демек, С1-ді 12-ге тең. Ал С1-ді ол МН-ға тең. Сонда МН 12-ге тең. Жауабы, қиық пирамиданың апофемасы 12-ге тең. Сонымен, оқушылар, бүгінгі сабақта қиық пирамида ұғымымен таныстыңыздар, оның қасиеттерін және түрлерін білдіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі білім алаңында жүздескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қазақстан Республикасы экономикасының дамуы деп аталады. Балалар, бүгінгі сабағымызда біз мемлекеттік бағдарламалардың мазмұнын зерттеп, Қазақстан Республикасының әлеуметтік экономикалық даму болашағын болжайтын боламыз. Әрбір сабақ зерттеу сабақ екендігі белгілі. Ендеше бүгінгі зерттеу сұрағымыз дүниежүзілік сауда ұйымына кірудің Қазақстан үшін маңыздылығы қандай болды? Балалар, тәуелсіздіктің алғашқы жылдарынан бастап, ел экономикасында түбегейлі өзгерістердің болғандығы өздеріңізге белгілі. Ал 21-ші ғасырдың басындағы ел экономикасындағы басты жетістік, ол әрине ел экономикасының түбегейлі жақсаруы еді. Оның айқын дәлелі ел экономикасы дағдарыстан шығып, тұрақты даму жолына түсті. Балалар, экономика саласындағы табыстарымыз қандай десек, дәл осы 21-ші ғасыр табалдырығымыздан аттаған сәттен бастап, шағын және орта бизнес субъектілерінің саны 1993 жылғы 19 мыңнан 35 есе артып, 2012 жылы олардың саны 750 мыңнан асты. Және тағы да бір ірі статистикалық көрсеткіштердің бірі, 2012 жылы Дүниежүзілік банктің рейтингісі бойынша бизнес жүргізу көрсеткішінен Қазақстан тәуелсіз мемлекеттер достастығына мүше елдер арасында көш бастап, 47-ші орынға шықты. Әрине, бұндай табыстарға қол жеткізудің негізгі, түп негізі
Ол әрине мемлекет тарапынан белгіленген бағдарламалар мен жыл сайынғы жолдауларда көрсетілген басымдықтардың дәйекті түрде жүзеге асуымен байланысты. Жолдау дейміз ғой, балалар. Кез келген жолдау, әсіресе тәуелсіз ел тарихындағы жолдау, бұл ұлт тарихындағы маңызды оқиғалардың бірі саналады. Жолдауларда таяу жылдардағы бағындыратын мақсат, міндеттеріміз, межелеріміз көзделеді. Сонымен қатар, ел экономикасындағы өзгерістер болуы заңдылыққа жалғасып, нәтижесінде терең пайымдаулар жасалады. Балалар, ел тарихындағы жолдаулардың мазмұнына қарайтын болсақ, бір сәтке де болмасын экономикалық өсім мәселелері назардан тыс қалған емес. Оның айқын дәлелі бұл жолдаулардың тақырыбына назар аударатын болсақ, экономикамен байланысты мән мағынаны анықтауға болады. Ендеше жолдаулардың тақырыбына назар аударайық, балалар. 2008 жылғы президенттің жолдауы Қазақстан халқының әл ауқатын арттыру мемлекеттік саясаттың басты мақсаты деп аталды. 2009 жылғы жолдаудың тақырыбына ерекше назар аударуларыңызды сұрайын, балалар. Жолдаудың тақырыбы дағдарыстан жаңару мен дамуға деп аталды. Қай дағдарыс естір ғой? 2008 жылдан бастап жер жаһанда әлемдік дағдарыс орын алған болатын. 2009 жылы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы жолдаудың атын дағдарыстан жаңару мен дамуға деп қоюы да кездейсоқ емес. 2010 жыл әрине табалдырықта жаңа 10 жылдық тұр. Ендеше жолдаудың аты да жаңа 10 жылдық, жаңа экономикалық өрлеу, Қазақстанның жаңа мүмкіндіктері деп аталды. 2011 жыл болашақтың іргесін бірге қалаймыз деді елбасы. 2012 жылы ел дамуында ірі оқиғалардың орын алғандығын жақсы білесіздер. Алдымен 2012 жылдың басында елбасымыз әлеуметтік экономикалық жаңғырту Қазақстан дамуының басты бағыты деген жолдауын жариялады. Өздеріңізге мәлім, 2012 жылдың соңында нақтылай түссек, 14 желтоқсанда Қазақстан 2050 стратегиясы жарияланған еді. Және елбасымыз атап өтті, Қазақстан 2050 стратегиясы қалыптасқан мемлекеттің жаңа саяси бағыты деп. Балалар, бұл жоспарларда негізгі стратегиялық мақсат міндеттердің белгіленгендігіне көз жеткізу қиын емес. Жолдаулар тек бүгінгі күнге ғана иек артып қана қоймайды, таяу жылдардағы да мақсат межеміз белгіленеді. Балалар, 2015 жылдың мамыр айында тағы да бір маңызды оқиға орын алып, стратегиялық маңызды құжат қабылданды. Қандай құжат дейсіздер ғой? 2015 жылдың мамыр айында қабылданған құжат ұлт жоспары 5 институционалдық реформаны жүзеге асыру жөніндегі 100 нақты қадам деп аталды. Дәл осы 100 нақты қадамның ішінде, балалар, тағы да басымдық берілген тұстардың бірі ол сөз жоқ индустрияландыру және экономикалық өсім болатын. Осы бағыттағы 25-ші қадамға тоқталғым келеді, балалар. 100 нақты қадамның 25-ші қадамы Қазақстанның әлемдік нарыққа шығуы және экспорт тауарларын өңдеу үшін ел өнеркәсібіне ең кемінде 10 трансұлттық компанияны тарту қажет деді. Мақсат меже белгіленді. Бірақ тағы бір осы тұста толықтыра кететін тұстардың бірі, балалар, еліміздегі ет, сүт өнімдері өндірісін дамыту үшін стратегиялық инвесторларды тартуда көзделді. Негізгі мақсатта біз үшін түсінікті еді, өйткені еліміздегі шикізат базасын дамыту және өнімдерімізді экспортқа шығару, соның ішінде өңделген өнімдерді экспортқа шығару басты назарға алынды. Балалар, 100 нақты қадамның біз тек экономикалық қырын ғана қарастырып жатырмыз. Десе де бұл 100 нақты қадамда елбасымыз таяу жылдардағы мақсат межені белгілей отырып, ел экономикасында қандай бағытта өзгерістер жүзеге асуы мүмкін, қандай компаниялармен жұмыстар жүргізілуі мүмкін, еліміздегі бизнес саласында қандай өзгерістер орын алуы мүмкін, бұл жағын жан-жақты талдады. Балалар, ендеше біз алғашқы тапсырмамызбен жұмыс істеп көрейік. Бұл тапсырмада, балалар, сіздерге тәуелсіз Қазақстанның экономикалық дамуы туралы дұрыс жауапты анықтау керек. Балалар, тапсырмамен сәтті жұмыстандыңыздар деген ойдамын. Ендеше берілген анықтамалардың ішінен дұрыс бұрысын бірге анықтап көрейік. Алғашқы анықтамамыз шаруашылықты жүргізу жоспарлы экономика қағидаларына негізделген деседі. Бұл әрине қате жауап. Неге? Өйткені шаруашылықты жүргізу барысында біз керісінше жоспарлы экономикадан
тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында нарықтық экономикаға өткен едік. Екінші нұсқамыз шағын және орта бизнес субъектілерінің саны артты. Тәуелсіз Қазақстан тарихында шағын және орта бизнес субъектілерінің қанша есеге артқандығын жоғарыда мысалмен де келтірген едік. Тіпті 1993 жылмен салыстырғанда 2012 жылы олардың қатары 35 есе артып, 750 мыңнан асқандығында атап өттік. Үшінші жауап нұсқасы – шетелдік инвесторлар тартуға рұқсат берілмеді. Бұл әрине қате жауап, шетелдік инвесторларға көп жағдай жасалды, әсіресе олардың ел қазынасына қаржы құюына басымдық берілді, тіптен олар табыс салығынан 5 жыл мерзімге дейін босатылған еді. Тағы бір жауап нұсқасы – бұл совхоз-колхоз жүйесі жойылып, жеке меншік енгізілді. Бұл әрине бізге дұрыс жауап, өйткені тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында әлгі кеңестік кезеңнен сақталған колхоз, совхоздар түп тамырымен жойылып, жеке меншікке, соның ішінде жекешелендіру саясатын жүргізуге басымдық берілген еді. Сыртқы валюталық тәуелділіктен арылды дейді Қазақстан. Төлтеңгеміздің тарихын өткен сабақта сіздермен атап өткен едік. 1993 жылдың 15 қарашасында төлтеңгеміз енгізіліп, еліміз шын мәнісінде сыртқы валюталық экономикалық тәуелділіктен құтылған болатын. Және соңғы анықтамаларымыздың бірі 5 жылдық жоспарлар елімізде жүйелі жүргізіліп келеді. Бұл әрине қате жауап нұсқалардың бірі. Бұл кеңестік биліктің басымдық берген қағидаларының бірі еді. 20-шы ғасырдағы кеңестік билік әміршілі әкімшілі басқару жүйесін сақтай отырып, ел экономикасын дамытуды 5 жылдық жоспарларға сүйеніп жүзеге асырған еді. Ал тәуелсіз елдің даму тарихындағы болжам бағыт бізге түсінікті. Еліміз 2-1 стратегия қабылдады. Қазақстан 2030 және Қазақстан 2050 стратегиялары және таяу жылдардағы мақсат міндеттер түсінікті. Қазақстан экономикалық даму жөнінен әлемдегі ең дамыған 30 елдің қатарына 2050 жылға қарай енуге тиісті. Балалар, тәуелсіздік жылдарындағы тағы да бір маңызды өзгеріс еліміздің дүниежүзілік сауда ұйымына өту мәселесі болатын. Дүниежүзілік сауда ұйымына өту туралы өтінішті еліміз 1996 жылдың қаңтарында жіберіп, 2015 жылы келісімдер табыстай аяқталған еді. Әрине, Қазақстанның дүниежүзілік сауда ұйымына мүше болуы еліміздің сыртқы саясат саласындағы ең ірі табыстардың бірі деп бағалауға болады. Дәл осы бір мәртебелі ұйымға мүше болуымызға байланысты елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев дүниежүзілік сауда ұйымына кіру Қазақстанның әлемдік экономикаға интеграциялануына, әлемдік бәсекеге қабілетті 30 елдің қатарына кіруге және 100 нақты қадам ұлт жоспарын орындауға ықпал етеді деген еді. Балдар, дүниежүзілік сауда ұйымына кіру Қазақстанға шетелдік инвестициялардың көптеп құйылуына жол ашады және шетел инвесторларын тарту еліміздің алдында тұрған ең маңызды стратегиялық міндет болып табылады. Балдар, дүниежүзілік сауда ұйымына кіруде Қазақстан қандай артықшылықтарға ие болды? Соларға жеке-жеке тоқталып өтейік. Балалар, бірінші кезекте бәсекеге қабілетті жаңа өндірістер мен кәсіпорындарды ашуға жол ашылды. Одан бөлек елге қосымша жоғарыда атап өткенімізде шетелдік инвестициялар тартылды. Қазақстан әлемдік сауданы реттейтін заңдар қабылдау арқылы елдің ұлттық мүддесін қорғады. Дұрыстықтың жолын таныта білді еліміз. Ел азаматтары ірі сыртқы нарыққа шығуға қол жеткізді. Шын мәнісінде қазіргі нарықтың талабы, қазіргі нарықтың жағдайы өте күрделі, бәсеке қатаң технологияны дамып кеткен кезеңі бізде қалыс қалып жатқан жоқ, біз ел азаматтары да табысын арттырып, ел игілігі жолында қызмет етуде. Және әлемнің ең ірі экономикалары елімізді инвестициялар үшін қолайлы елдердің бірі ретінде мойындады. Балалар, дәл осы дүниежүзілік сауда ұйымы бұл әлемдік экономиканың ең биік шыңы, ең жоғарғы көрсеткіші болып табылады. Және дәл осы дүниежүзілік сауда ұйымындағы әлемдік саудадағы тауар айналымының үлес көрсеткіші 95% құрайды. Байқаған шығарсыздар, дәл осындай мәртебелі ұйымға мүше болу еліміздегі сыртқы сауданың дамуына жол ашып, инвестицияның ел қазынасына құйылуына жол ашты. Балалар, 2012 жылдың қарашасы. Ел тарихында тағы да бір маңызды ірі оқиға
басталған болатын. Экспоның Париждегі штаб пәтерінде жасырын дауыс берудің қорытынсы жарияланды. Дәл осы Экспоның штаб пәтеріндегі жасырын дауыс берудің нәтижесінде Қазақстанның Экспо көрмесін өткізу құқығын 103 мүші ел қолдады. Әлемнің ең ірі мемлекеттері өздерінің мәдени, технологиялық, инновациялық жетістіктерін елорданың төрінде паш етті. Және көрменің тақырыбы да баршамызға аян, болашақтың энергиясы деп аталды. Жер жаханға Қазақстан өзін экономикасы дамыған ел ретінде таныта білді. Және әлемнің шағын және орта бизнес саласындағы өкілдері ең ірі инвесторлар Қазақстанға келді. Дәл осы Экспо көрмесі кезінде туристердің де тамашалауға келген саны арта түсті. Дәл осы көрменің өткізілуі, Экспо 2017 көрмесінің өткізілуі еліміздегі кәсіпорындардың дамуын жаңа деңгейге көтеріп, ел азаматтарының табысын еселей түсуге де мүмкіндік беріп, жаңа жұмыс орындарын ашуға қосымша жағдай жасаған еді балалар. Әрине, Экспо 2017 көрмесінің өткізілуі жер жаханға Қазақстанды экономикасы берік орныққан ел ретінде де танытты. Балалар, енді кезекте келесі тапсырмамызбен жұмыс істеп көрейік. Бұл тапсырмада керекті жылды пайдаланып, сөйлемді толықтыруларыңыз керек. Балалар, тапсырманы сәтті орындадыңыздар деген ойдамын. Ендеше дұрыс жауап нұсқаларына назар аударайық. Қазақстан 2012 жылы Экспо 2017 көрмесінің ресми өткізушісі деп танылды. 100 нақты қадам бағдарламасы, яғни 5 институционалдық реформаны жүзеге асыру жөніндегі 100 нақты қадам 2015 жылы қабылданды. Жаңа атап өткеніміздей жаһандық дағдарыс бізге де әсер етпей қоймады, сол себептен де 2009 жылы дағдарыстан жаңару мен дамуға деген жолдау жарияланды. Балалар, бүгінгі сабағымызды қорыта келгенде, еліміздің дұрыс стратегиялық бағытының арқасында еліміз әлемдік дағдарысты еңсерді. Еліміз дүниежүзілік сауда ұйымына енуіне байланысты 185 жер жаһанның елімен сауда қатынасын жүргізе бастады. Және ел экономикасында ауқымды өзгерістер мен реформалар жүргізіліп, таяу жылдардағы мақсат межеміз белгіленді. Балалар, бүгінгі сабағымызды қорытындылау кезеңінде ерекше атап өткім келетін жағдай, Қазақстан шын мәнісінде жер жаһанға экономикасы орныққан, іргелі, саяси шешімдерді қабылдауға қауқарлы, бәсекеге қабілетті ел ретінде танытты. Ендеше тектілікке бабасынан жарған, дархандыққа даласынан дарыған тәуелсіз елдің ел экономикасы шарықтай берсін деген ниеттеміз. Осымен бүгінгі сабағымыз тәмамдалды. Білім алаңында жүздескенше, аман, сау болыңыздар. Армысыздар, құрметті оқушылар, бүгін біз сіздермен мемлекеттердің экономикалық даму деңгейі бойынша жіктелуі тақырыбын өтеміз. Бүгінгі сабақта әр түрлі алғышарттар негізінде мемлекеттерді экономикалық даму деңгейі бойынша жіктейміз. Құрметті оқушылар, дүниежүзіндегі мемлекеттердің экономикалық даму деңгейі қандай индикаторлар негізінде жіктеледі? Ойланып көрейік. Ойларымызды жинақтап алған болсақ, онда бір сәт жаңа мәліметтерге назар аударайық. Қазіргі кезде дүниежүзінде 200-ге жуық мемлекеттер бар. Олардың әрбірінің өзінің экономикалық даму жолдары қарастырылған. Және әрбір мемлекет өзінің даму жағдайы туралы, және оның әлеуметтік хал-ахуалы туралы ақпараттарды
әлемнің ірі халықаралық ұйымдарына жеткізіп тұрады. Оларды атап өтетін болсақ, біріншісі Біріккен ұлттар ұйымы, халықаралық валюта қоры және Дүниежүзілік банк. Бұл мемлекеттердің әлем халықтары елдерінің топтастыруында белгілі бір айырмашылықтар бар. Оның ең бірінші негізі біз қарастырып отырғандай, олардың құрамына кіретін мемлекеттердің жаңағы санына байланысты ерекшеленеді. Сонымен қоса, бұл мемлекеттердің өзінің мемлекеттерді топтастыруында да өзіндік ерекшеліктеріне жүгінеді. Халықаралық валюта қоры мен Дүниежүзілік банкі мемлекеттерді жіктеген кезде негізінен экономикалық индикаторларды негізге алады. Ал Біріккен ұлттар ұйымы мемлекеттерді жіктеген кезде әрбір мемлекеттің әлеуметтік демографиялық негіздерін ала отырып жүзеге асырады. Енді біз неліктен мемлекеттерді әртүрлі топтарға жіктейміз? Оның ең бірінші маңыздылығы бұл әрбір мемлекеттің өзінің даму қажеттіліктерін анықтау, бірінші кезекте, екінші кезекте сонымен қоса әрбір мемлекеттердің өзара тауар алмасуын жеңілдету, сонымен қоса тәжірибе алмасуын қамтамасыз ету. Сонымен қоса мемлекеттерді әртүрлі топтарға жіктеуде өзіндік қиындықтары да бар. Себебі халықаралық ұйымдарға кейбір мемлекеттер өзінің экономикалық ахуалы жөніндегі ақпараттарды кейінірек тапсырып жататын мемлекеттерде кездеседі. Міне сондықтан кейбір мемлекеттердің ақпараты бір қалыпта кездеспегендіктен алшақтықтар орын алуы мүмкіндігі бар. Мысалы, біз олардың қатарындағы Сан-Мариноны атап көрсетуімізге болады. Енді әлем елдерінің экономикасын сипаттау үшін қолданылатын экономикалық индикаторларға тоқталатын болсақ. Ең бірінші кезекте бұл бізде жалпы ішкі өнім, екіншісі жалпы ұлттық өнім, одан кейін жан басына шаққандағы жалпы ішкі өнім. Енді бұлардың әрбіріне тоқталып өтетін болсақ. Жалпы ішкі өнім дегеніміз, мысалы, мәселен біз Қазақстан Республикасын алатын болсақ, оның территориясында отандық және шетелдік компаниялар қызмет атқарды. Міне осы компаниялардың толықтай өнімін бір жыл көлемінде өндірілген игіліктерді біз жалпы ішкі өнім деп атаймыз. Ал енді онда біз неліктен жалпы ұлттық өнім ұғымын қолданамыз? Жалпы ұлттық өнім дегеніміз Қазақстан Республикасында біз жаңа ғана сіздермен ұлттық кәсіпкерлер, яғни отандық кәсіпорындар бар екенін атап көрсеткен болатынбыз. Ал Қазақстан Республикасының шекарасынан тыс қызмет атқаратын кәсіпорындар да бар. Міне жалпы ұлттық өнім дегеніміз бұл Қазақстан Республикасының территориясында және одан тысқары жерлерде қызмет атқаратын кәсіпорындардың несі бір жыл бойында жасап шығарған өнімдері. Жалпы ұлттық өнімді ескерген кезде біз осы Қазақстан территориясында қызмет атқарған шетелдік компаниялардың табыстарын, сонымен қоса Қазақстан Республикасы территориясында жұмыс істеген шетелдік жұмысшылардың жалақысын есепке алмаймыз. Келесі үшінші көрсеткіш – жан басына шаққандағы жалпы ішкі өнім. Бұның не айырмашылығы бар дейтін болсақ, яғни бұл Қазақстан территориясында белгілі бір мемлекетте өндірілген бүткін өнімдердің жиынтығын сол мемлекетте тұратын азаматтарға жаңағы бөлгін кездегі шығатын көрсеткішті айтамыз. Енді Қазақстан Республикасының экономикалық көрсеткіштеріне жеке-жеке тоқталатын болсақ, яғни Қазақстан Республикасының жалпы ішкі өнімі 2018 жылы 172 миллиард ақш долларын құраған екен. Келесі жалпы ішкі өнімнің өсімі 4%-ды құраған. Яғни бұл жерде жалпы ішкі өнімнің өсімі дегенімізді қалай түсінеміз десек, мәселе былай. Біз егер белгілі бір оны кәсіпорынның қызметінде алатын болсақ, мәселен, бір күнде адам 10 жаңағы өзіміз қарастырып отырған ноутбук жасап шығаратын болса, ертеңгі күні ол 10 емес 11 ноутбук жасап шығарды дейді. Соның нәтижесінде не бір ноутбуктың өсімі байқалып көрсетілген болады. Міне осылайша жыл көлемінде, яғни тауардың өсімі неше пайызға өскендігі, өндірістің неше пайызға өскендігін көрсетеді. Яғни бұл бізде 2018 жылы 4% көрсеткішті көрсеткен болады. Енді құнсыздануға келетін болса, құнсыздану бізде 5%-ді құраған. 2018 жылы Қазақстан Республикасының жаңа, бұны құнсыздануды қалай түсінеміз? Яғни біз күнделікті тұрмыста
тек қана отандық кәсіпкерлер өндірілген тауарларды емес, сонымен қоса шетелден келген тауарларды да тұтынамыз. Яғни бұл біздің өзіміздің ұлттық кәсіпорыннан өндірілген ақшаны шетелден келген тауарларға қаншалықты сатып алғанның көрсеткіші болып табылады. Жаңа ғана біз өзіміз айтып өткендей, Біріккен Ұлттар ұйымы әлем елдерінің экономикасын сипаттау үшін қолданылған өмір сапасын анықтайтын индикаторларды қолданады. Оның ең басты индикаторы бұл адамның даму жаңағы индексі болып табылады. Ол негізінен үш көрсеткіштің негізінде есептеліп шығарылады екен. Ең бірінші кезекте бұл осы мемлекеттерде өмір сүретін орташа өмір сүру ұзақтығымен есептеледі. Яғни адамдардың орташа өмір сүру жасы қанша, сол негізде есептеледі. Келесі сауаттылық деңгейі және білім алушылардың үлесі. Яғни бұл Қазақстан, мысалы үшін белгілі бір мемлекетте қаншама азамат білім жаңағы қаншама халық тұрады, және оның қанша бөлігі сауатты екендігін мен жаңағы сол негізде сапасы ашылып көрсетіледі. Сонымен қоса келесісі бұл өмір сүру сапасы, немесе өмір сүру деңгейі. Бұл жаңа ғана өзіміз айтып өткендей, жан басына шаққандағы жалпы ұлттық табыспен есептеліп көрсетіледі екен. Ал енді бізде Қазақстан Республикасы Біріккен Ұлттар ұйымының жаңағы жасап шығарған қорытынды нәтижелері бойынша даму индексі бойынша қандай деңгейде орналасқан? 2018 жылғы көрсеткіштер бойынша Қазақстан жаңағы 58-ші орында орналасқан. Ал адамдың даму индексі көрсеткіші өздерімізге белгілі болғандай, ең жоғарғы көрсеткіш бізде көріп отырғандай бұл бір нәтижесі. Ал бүкіл дүниежүзінің жаңа дамыған дамуы әлсіз елдерде 0,2 жаңағы деңгейін көрсетеді екен. Ал Қазақстан Республикасының адамдың даму индексін қарастыратын болсақ, бұл 0,800-ді құрайды. Яғни бұл әлем деңгейінде алып қарайтын болсақ, өте жоғары деңгей мемлекеттер қатарына жататындығын көрсетеді. Енді біз жаңа ғана сіздермен әр түрлі осы индикаторларды қарастырып өттік. Енді біз сіздермен осыған дейін осы мемлекеттерді әр түрлі топтарға жіктеудің қандай жаңағы жүйелері немесе негізгі белгілері негізінде жүзеге асырылғаны туралы қарастырамыз. 20-шы ғасырдың 90-шы жылдарына дейін, яғни кеңес үкіметі өмір сүрген кезеңде мемлекеттерді жіктеудің өзіндік өзгеше жүйесі болды. Бұл дүние жүзінде нарықтық экономика мен жоспарлы экономика негізінде жұмыс істейтін мемлекеттердің несі топтарға бөліп қарастырылуы болған болады. Онда біздер капиталистік мемлекеттер, социалистік мемлекеттер, сонымен қоса дамушы және үшінші әлем елдері сияқты әр түрлі топтарға бөліп қарастырдық. Алайда кеңес одағы ыдырағаннан кейін көптеген мемлекеттер өзінің экономикалық дамуын нарықтық экономикаға көшу бастауымен өзгерді. Осыған орай қазіргі кезде экономиканың даму жаңа сапасына қарай даму деңгейі бойынша дамыған және дамушы елдер болып бөлінеді. Ал енді қазіргі кезде ең кеңінен тараған түрі бұл нарықтық экономиканың даму дәрежесі бойынша әр мемлекеттерді бөліп қарастырады. Оларды дамыған елдер мемлекетіне және өтпелі мемлекеттерге, экономикасы өтпелі мемлекеттерге және дамушы мемлекеттер болып үш топқа бөліп қарастырылады екен. Енді біз жаңағыдай қарастырып отырған үшінші модельді тереңірек қарастыратын болсақ, онда біз жаңағана өзіміз айтып өткендей дамыған елдер, даму деңгейі орташа мемлекеттер және дамуы әлсіз мемлекеттер тобына бөліп қарастырылады. Дамыған мемлекеттер тобына бұл жұмыспен қамту мен өндірісте негізінен қызмет көрсету саласы кеңінен тараған. Яғни ол жұмысқа көптеген азаматтардың жұмысқа орналасуы қызметін 75% атқарады. Сонымен қоса онда өмір сүру сапасы өте жоғары деңгейде қамтамасыз етілген. Және де бұл мемлекеттерде өзіміздің өндірісті өндіруде ақпараттық технологиялар кеңінен қолданылады. Яғни автоматтық жүйелер көп қолданылатындығын көреміз. Және адамның білім алуына, денсаулық сақтау жағдайларына өте көп жағдайлар жасалуымен ерекшеленеді.
олардың қатарына біз бірнеше мемлекеттерді бөліп көрсетуімізге болады. Олардың қатарында үлкен жетілік мемлекеттері, жаңа индустриалды мемлекеттер, сонымен қоса жаңағы жаңа капитал қорына көшіп бастаған мемлекеттерді айтуымызға болады. Қоныстанған экономика мемлекеттерінің қорына көшіп бастаған елдерді айтуымызға болады. Қазіргі кезде дамыған мемлекеттердің саны 30-ға жетіп артылады деп айтуымызға болады. Олардың қатарында Батыс Еуропаның нарықтық экономикаға көшкен алғашқы Батыс Еуропа мемлекеттері мен Америка құрама штаттары жатқызуға болады. Оның ішінде әсіресе шығысты бастап келе жатқан Жапония, оның артынан жаңағы кеңінен тарап дамып келе жатқан оңтүстік шығыс Азия елдері, оңтүстік Корея, Малайзия және тағы да басқаларды айтуымызға болады. Ал Батыс Еуропа мемлекеттерінен әрине Германия, Франция, тағы да басқа елдерді атап көрсетуімізге болады. Даму деңгейі орташа мемлекеттер. Бұл мемлекеттердің экономикалық ерекшелігі ауыл шаруашылығына немесе дамыған мемлекеттердің несіне жаңағы өндірісін шикізат қорымен қамтамасыз етумен ерекшеленеді. Яғни бұнда индустриалдық қарым-қатынастардың белгілі бір дәрежеде дамуымен ерекшеленеді. Сонымен қоса бұл жерлерде бұл мемлекеттердің тағы да бір ерекше белгісі, яғни бұлардың барлығының отарлық тарихының болуы. Бұл мемлекеттерде біз Орта Азияда орналасқан посткенестік мемлекеттерді атап көрсетуімізге де болады. Енді дамуы әлсіз мемлекеттер. Бұл мемлекеттердің экономикасы көбінесе ауыл шаруашылығына негізделген. Және халықтың жаңағы өмір сүру ұзақтығының өзі бұнда 40 жастан аса жаңағы құрайды. Сонымен қоса қазіргі кезде дамуы әлсіз мемлекеттерде жалпы негізгі бөлігі тропикалық Африка мемлекеттері болып табылады. Олардың қатарында біз Чад, Эфиопия сияқты мемлекеттерді атап көрсетуімізге болады. Және бұл халықтың қазіргі кезде 10%-ға дейінгі, дүние жүзіндегі халықтың 10%-ға дейінгі бөлігін құрайды деп айта аламыз. Енді құрметті оқушылар, өзіміздің алған бүгінгі білімімізді нақтылап, тексеріп көретін болсақ, онда мына кестедегі сұрақтарға жауап беріп көрейік. Ол үшін төмендегі елдердің экономикалық даму деңгейлерін анықтап, қажет болса дәптерлерімізге жазып көрейік. Жауаптарымызды анықтаған болсақ, онда дұрыс жауаптарына назар аударайық. Құрметті оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылай келетін болсақ, біз сіздермен әртүрлі алғышарттар негізінде мемлекеттерді экономикалық даму деңгейі бойынша жіктедік. Құрметті оқушылар, сонымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!